ұрлаған. Олар ойында танысқан. Алдымен телефондармен алмасып, хат жазып жүреді, кейін қаскөй баламен сауда орталығында кездеседі. Сеніміне кіріп, ата-анасы жоқ кезде баланың үйіне қонаққа келуге сұранған. Дәл сол жерде қылмыс жасалған. Солтүстік Каролинадағы бір ана Roblox компаниясына қарсы сотқа жүгінді. Айтуынша, 10 жастағы қызын онлайн жезөкшеге айналдырғысы келген. Қаскөй өзін бала ретінде көрсетіп, платформаның виртуалды валютасы Robux үшін интим суреттер жіберуге мәжбүрлеген. ақш-та кемінде 20 бала ойындағы таныстықтан зардап шекті. Педофилдердің тактикасы қарапайым, бірақ хирургиялық дәлдікпен жасалатындай. Алдымен прокачанный аккаунтпен қымбат скин көрсетіп, баланы тартады. Жеке жерлеріңнің суретін ашық жібер, менікі сенікі болады дейді. Бала сенеді, сөйтіп шантаж құрбанына айналады. Мұны сексторшн дейді. Ендігілер балаңызды Roblox'тан Telegram-ға көшіріп, құпия кездесуге шақырады. Оның салдары өліммен аяқталуы мүмкін. Әрине, компания балаларға ең қауіпсіз орта жасаймыз деп жар салудан жалғар емес, бірақ секундына 50 мыңнан астам хабар ағылып жатқан ортаны толық бақылау мүмкін бе? Сондықтан, қымбатты ата-ана, балаңызбен өзіңіз сөйлесіңіз. Ұят болады деп емес, қауіп бар деп айтыңыз. Бастысы, ешкімге, ешқашан өзіңнің суретіңді, видеоңды жіберме деген темірдей ереже орнатыңыз. Ойыннан от шығармау, баланы аман қалдыру сіздің қолыңызда.